Мен Павлодар қаласы Назарбаев жеткерлік мектебінің 7-ші джиш сынып оқушысы Жеслек Алуа. Менің атам Икенов Қабиген, Ұлы Отан соғысының ардагері. Ол 1916 жылы Павлодар облысы Ертіс ауданы Ұзынсу ауылдық округінің Қоқан деген ауылында дүниеге келген. Әкесінен ерте арылған Қабиген атам екі қарындасын және анасын асырау үшін колхозға жұмысқа шығады. Атамның білімі 3 класс, және моладан арабша тәлім алған. 1942 жылдың басында әскери шақырылды. Конкурс деген жерде әскери дайындық өткен. Беларусь фронтында болған, және Польша жерін азат еткен. 2-ші дәрежелі отан соғысының орденімен марапатталған, және 2 медалі бар. 1944 жылдың аяғында жараланып, госпитальға түскен. 1945 жылдың басында мүгедек ретінде елге оралған. Колхозда көп жыл жұмыс жасаған. 3 бала тәрбиелеген. 1985 жылдың 19 тамызында 68 жасында дүниеден өтті. Туған жері Қоқанда өмір сүрді және Қоқан көлінің солтүстік баурайында жерленді. Ескерткіші бар. И печаль. Мы замолкаем, глядя в небеса.